Атқымар мәжіліс депутаты бекболат тілеухан асыл тұқымды жылқылары жайында айтып берді мәжілісмен тіпті бәйге аттарының құнында жарелады. бұл жайында ол бәйге түрлері бойынша елбасы кубогына республикалық турнир өткізу туралы тақырыбында өткен онлайн баспасөз мәслихатында айтты сондай ақ депутат ковидке қарсы вакцина алғанын жарелады мәжіліс депутаты бекболат тілеуханның ат құмарлығы ешкімге құпия емес тіпті осы қызығушылығын жұмыста да қолға алған бүгінде депутаттықпен қатар ұлттық спорт түрлері қауымдастығының президенті міндетін атқарып жүр тілеухан депутаттық жалақыға қарап отырған жан емес екенін оның асыл тұқымды қымбат жылқыларынан ақ білуге болады брифинг барысында журналистерді алдағы өтетін бәйге емес оның жеке басына қатысты сұрақтар көп мазалады мәлім болғандай депутат тілеуханның бәйгеге шабатын алты аты бар екен аттарының атауы да құны да керемет асыл тұқымды иә жылқыларым аттарым бар лаулат дейтін қостанай айғыры бар бір алған бағам тоғыз жүз теңгеге сатып алдым одан кейін салкүрең дейтін бір атым бар жай ол да қостанай жылқысының тұқымы өйткені өте төзімді вносливый дейді ғой өте төзімді ат болғандықтан бес жүз елу мың өзім сатып алған аттар ал сосын қасуа дейтін аттар, өте, бір атты чешниядағы бір таныс бауырларым жаңағы осы маған Uh, неті сыйлады uh, мәжілісменге шешеністандық достары мұрзалық танытып сыйға тартқан аттың құны сегіз мың құрайды теңгеге шаққанда 4 миллион бұл шешен бауырларымның қазақтың ұлттық спортына жеке басыма көрсеткен құрметі дейді ол сондай ақ бақторы дейтін аты да депутатқа сыймен келген екен оны нұрбол болатұлы сыйлаған бірақ аттың құнын білмеймін дейді ол бұдан басқа жай аңға шыққанда мінетін да екен бәйге ат жылқы жылқықұмар үйір үйір жылқысы барына да күмәніміз жоқ баспасөз мәслихаты барысында бүгінгі күннің басты тақырыбы вакцина мәселе Де қозғалды халықтың қалаулысы ковидке қарсы екпе жасатып алғанын айтты өйткені мен шетелге көп шығамын ә, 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 сапарларым көп болғандық себепті мен вакцинаны алдым бірақ ә, балаларыма байланысты өздерің шешесіңдер дедім олардың кейбіреуі алды кейбіреу алған жоқ алайда мәжілісмен нақты қай вакцинаны салдырғанын айтпады балаларының кейбірі екпе салдырған екен еске сала кетейік көп балалы әке 14 баласы бар ал депутат осыдан екі жыл бұрын балаларды міндетті вакцинациялауға үзілді кесілді қарсылық білдіргенді тартып баласына баласын вакцинаны аузына тығып көп жібереді ол ақылы бар адам алсын мен алмасын деп отырған жоқпын алсын бірақ міндетті түрде аласың деп желкесінен сүйретіп алып бару бұл конституциялық адамның құқығына байланысты да. ол ақшаны анықтау үшін соның бәрін ақтау үшін мына жерде сіздер актер болып артист болып отырсыздар ал ә, біз халықтың атынан айтқан соң мынаны өткізетін болсақ біздің мына жердегі парламенттегі құнымыз көк тиын тұрмайды мынаны ешқашан өткізуге болмайды әселім қалкен ахмедияр ілиясов тк қырық екі телеарнасы елордадан